Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев 1991 жылдың 1 желтоқсанында бірінші бүкіл халықтық сайлауда сайланған Қазақстанның тұңғыш президенті және елбасы Назарбаевтың тұлғасы ел өміріндегі тұтас дәуірді білдіреді. Ұлттық рухты ояту және мемлекеттілігімізді жандандыру миссиясы қазіргі шаһандық саясаттың титандарының бірі Нұрсұлтан Назарбаевтың мойнына жүктелді. Оның алып тұлғасы ғасырлар бойы ризашылық білдірген ұрпақтар үшін берік бағдар болады. Тәуелсіздік таңында халқымыз оған жаңа Қазақстанды жобалау мен салуды сенім тапсырды. Уақыт бұл тағдырлы таңдаудың дұрыстығын дәлелдеді. Шынайы егемендік негіздерін жасау, тиімді экономика құру, үйлесімді қоғам қалыптастыру және ұлттық тарихтың жаңа кезеңінде елдің даму басымдықтарын айқындау жөніндегі оның көпқырлы қызметінің мазмұны мен мәні Қазақстанның тұңғыш президентінің бірі біздің қазіргі мемлекеттілігіміздің негізін қалаушы әкесі және ұлттың шын көзбасшысын тану үшін салмақты дәлел болып табылады. Нұрсұлтан Назарбаевтың тарихи фенонимі мен ол ұлттың жасампаз әлеуетін шоғырландырып, қоғамды әлемде қазақстандық барыстың секірісі деген бейнелі атқа ие болған болашаққа деген қуатты серпіліске жұмылдыра білінуде. Елбасының нақты істерді, бүкіл жүйенің тұрақтылығын сақтауды, стратегиялық жоспарлауларды және кезең-кезеңімен дамытуды көздейтін айрықша прагматикалық тәсілі біздің елімізге толық емес 30 жыл ішінде мемлекеттік құрылыста әсерлі нәтижелерге қол жеткізуге мүмкіндік берді. Үздіксіз трансформация үдерісі мен қоғамның барлық салаларындағы терең жүйелі реформалардың арқасында әлемде басты жаратушысы және авторы Нұрсұлтан Назарбаев болып табылатын қазақстандық ғажайып туралы сөз қозғады. Елбасының сарабдал саяты мен мінез құлқы Қазақстан экономикасын әлемдегі ең жылдам дамып келе жатқан экономикалардың бірі мәртебесіне алып келді. Тұңғыш президенттің жеке қосқан үлесі мен халықтың күшті қолдауына арқасында әлемдік қоғамдықта кең таралды.